Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар, студияда Нурбек Жалил. Еліміздің сыртқы істер министрлігі Қырғызстандағы қазақстандық кәсіпорындардың жағдайына қатысты мәлімдеме жасады. Қазақстандық инвесторларға тиесілі бірқатар кәсіпорынға шабуылдар мен оларды басып алу әрекеттеріне байланысты үлкен алаңдаушылық білдіреміз. Қазақстан Республикасының азаматтары болып табылатын қызметкерлерге күш жұмсау және осы кәсіпорындардың мүлкін жою туралы қауіп-қатер фактілері ерекше алаңдатады. Қазақстандық компаниялар соңғы жылдары Қырғызстан экономикасына 1 миллиард АКШ долларынан астам инвестиция қойып, көрші елдің әлеуметтік экономикалық дамуына елеулі үлес қосты. Қырғыз тарапын Қазақстан азаматтарының да, Қырғызстан аумағындағы қазақстандық компаниялардың да қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша дереу шаралар қабылдауға шақырамыз делінген мәлімдемеде. Елдер арасындағы кикілжіңді Біріккен ұлттар ұйымының жарғысымен реттеу керек. Мемлекет басшысы бітімгершілік миссияны атқарып жүрген жауынгерлермен кездесуінде осылай деді. Біздің ел әлемде тұрақтылық орнағанын қалайды. Сол бағытта бірнеше бастама көтерді. Қазақ жауынгерлерінің халықаралық ұйымның арнайы тапсырмаларына қатысып жатқаны да сондықтан. Дастан Сейілханұлы толығырақ айтсын. Жау жоқ деме, жарасында қапыда келіп қақпақыл қылатындар қай кезде де табылады. Тізе батырғанның тірсегін қиып, азу ақситқанның айылын жиғызып тастайтын қауқар бар қазақ сарбазында. Армиясы айбынды болмаса, алпауыттар санасар мед. Қазақ жауынгерлерінің бұғып қалған кезі жоқ. Біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік миссиясын атқаруға атсалысып келеді. Осыған дейін Иракқа барды, Непалда болды, Кот-Дивуар мен Батыс Сахарада ойқастады. Қазір міне Ливанға болысып жатыр. Осыдан ширек қазір бұрын қазақ жауынгерлері Қабылыста қолға түскен еді. Жау қоршауға алып, жан жақтан оқты қарша боратады. Сол қанды қырғын кезінде 17 қазақ жауынгері өлім құшты, көбі жараланды. Ұзынырғасы 54 сарбаз із-түзсіз кетті. Бұл оқиға еш уақытта ұмытылмақ емес. Өйткені сол тіресте қазақ жауынгерлері ақтық демі қалғанша шайқасты, ерлік көрсетті. Олардың бұл әрекетін бахадырлыққа балауымыз керек. Біздің жауынгерлер көлденен көк аттыдай келіккен жоқ. Керісінше кескілескен ұрысты тоқтатуға тырысты, тараптарды татуластыруға үлес қосты. Бұл жерде бізге берілген аумақтарда мобильдік патруль, жаяу патруль және бекеттердің күнделікті іс-әрекеттеріне жауап бердік. Шайқас болмасын, бейбіт өмір орнасын деп жүргенде қапыда қарсылыққа тап болған кездерде болды. Біз көмекке барған Ливан Республикасына шабуыл жасау қаупі төніп тұрған. Біз сол мемлекеттегі шекараны ішкі тәртіпті күзеттік. Жан жағымыздан, мысалға, адамдар тас ататын қауіптері де болды, жолды жапқан қауіптері болды. Легендарный пистолет до 25 метров. Эффективная стрельба. Боевая скорость 32 выстрела в минут. Времен Октябрьской революции. Біздің жауынгерлер Ливанға осыдан 2 жыл бұрын аттанған. Қазір 4-ші ротасы қызмет қылып жатыр. Осыған дейін 400-дей сарбаз барып келді, басында өзге елдерге барып жаттуға мәжбір болған. Қазір өз елімізде машықтарын жетілдіріп жүр. Как моральный климат контингентов, которые служат за рубежом? Господин Верховный главнокомандующий, моральный климат боевой. Мы уже третий отряд. Получаем хорошие отзывы от руководства индийского батальона и штаба ЮНИФИЛ Организации Объединенных Наций. То есть совместимость с другими контингентами имеется? Они как раз при патрулировании и других блокпостах несут службу совместно. Я когда работал в Организации Объединенных Наций, естественно, я и курировал миротворцев в Женеве. Там каждый год в определенный день миротворцы собирались, мы проводили день миротворца Организации Объединенных Наций. Там были свои вожаки, свои ветераны и так далее. Я знаю, что одна из проблем – это совместимость моральная, особенно в горячих точках, в тяжелых климатических условиях, когда собираются люди из разных стран. Поэтому это очень важно и хорошо, что казахский контингент вписывается в эту международную политику. Бөр аштығын білдірмейді. Қазақ сарбазы басқа елдерде өгейдің күйін кешкен жоқ. Тас түйін дайын болып барды. Осы орталықта жүріп тіл меңгерді, білімдерін жетілдірді. Основным критерием да является то, что офицерский состав. Офицерлер ағылшын тілін білу керек. Бізге қойылған негізгі талап осы. Тіл білмесең, ондағы сарбаздармен қарым-қатынас орната алмайсың.
Біздің ел орталық Азия аймағында Біріккен ұлттар ұйымының бітімгершілік миссиясын атқаруға ат салысып жүрген жалғыз мемлекет. Мұны ауыз толтырып айтуға болады. Орталық Азия аймағында бітімгерлерді дайындайтын жалғыз ғана орталық бар. Ол біздің елде орналасқан. Сондықтан көрші мемлекеттің жауынгерлері Қазақстанға келіп шеберліктерін шыңдай алады. Рас, қазақ сарбазы осал болса, халықаралық ұйым қазіргідей сенім артпас еді. Президент бітімгершілік миссияларға қатысу мақтаныш емес, үлкен жауапкершілік екенін ескертті. Вы несете службу как миротворческий контингент Организации Объединенных Наций. Сіздер Біріккен ұлттар ұйымы атынан қызмет қылып жатырсыздар. Бұл абыройлы міндет. Жауапкершілікті талап етеді. Өкінішке қарай әлемде әлі де қақтығыстар болып жатыр. Соның кесірінен миллиондаған адам ажал құшты. Арасында бейбіт тұрғындар да бар. Қазақстан осындай шиеленістерді реттеуге атсалысып келеді. Соның нақ дәлелі Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралары жөніндегі кеңес құру туралы бастама көтерді. Көрші елдерде кекілжің болып жатқанын көз көріп жүр. Тараптардың әлгіндей тіресі Біріккен ұлттар ұйымының жарғысына сәйкес реттелу керек. Президенттің пайымы осы. Региональные конфликты, получившие определение как замороженные или затянувшиеся по времени. Бітпейтін немесе ұзаққа созылған деп танылған аймақтық қақтығыстар Біріккен ұлттар ұйымы жарғысының қазіргі халықаралық құқықтың қайнар көзі және негізі боп табылатын басты екі қағидатының арасындағы түбегейлі қарама-қайшылықтарды айқындады. Бұл мемлекеттердің аумақтық тұтастығы мен ұлттардың өз тағдырын өзі таңдау құқығы. Соңғы қағидат мемлекеттер тәуелсіздік алып отарлықтан құтылған кезде өте өзекті бола түсті. Қазіргі уақытқа дейін әлем өзінің даму бағытын анықтады. Сондықтан бүгінде мемлекеттердің аумақтық тұтастығы қағидаты бірінші орынға шығып, басымдыққа ие болды. Қазіргі қақтығыстарға баға беру кезінде Біріккен ұлттар ұйымы Бас Ассамблеясы мен Қауіпсіздік кеңесінің қарарларын басшылыққа алуы тиіс. Жауынгерлер ұлт қалқаны, оны індет өршіген кезде де анық аңғардық. Елдегі тәртіпті қадағалады, блок бекеттерде қарауыл қойып, мемлекет басшысы соларға алғыс айтты. Қазақстан қарулы күштерінің қасиеті борышы еліміздің жер бүтіндігін қорғау. Бұл жоғары мақсатты орындау үшін армиямыз әрқашанда дайын болу керек. Мемлекет әскердің әлеуетін арттыруға әлі де күш салады. Химиялық және биологиялық қауіпсіздік мәселесіне жіті көңіл бөледі. Сержанттарды дайындау ісі мықтап қолға алынбақ, ал командирлер артық жұмыстан енді түбегейлі арылады. Современная обстановка предъявляет особые требования к командирам. Қалыптасқан жағдай командирлерге де ерекше талап қояды. Олар бақылаушы органдар тарапынан өткізілетін түрлі шараларға алаңдамай, қажетті бастама мен шешім қабылдау мүмкіндігіне ие болу керек. Егер әскери қызметшілердің тарапынан құқық бұзушылық деректері анықталса, олар заңға сәйкес қатаң жауапқа тартылуы тиіс. Бірақ командирлерді жұмыстарынан себепсіз ажыратуға жол берілмейді. Бұл мәселелер құқық қорғау жүйесін реформалау аясында қарастырылуы керек. Әскери қызметкерлер мемлекет қамқорлығынан қаға жоғалмайды. Сарбазы сергек жүрген елдің ертеңгі күнге деген сенімі де нық болмақ. Дастан Сейілханұлы, Жандос Битабаров, Бақытбек Нұртаев, Президент телерадио кешенінің көмегімен, Хабар 24. Қазақстан сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді Глобсек халықаралық форумы аясында Словакияның сыртқы және еуропалық істер министрі Иван Корчок және қорғаныс министрі Ярослав Натпен кездесті. Олар бірқатар мәселелерді талқылап, атқарылатын жұмыстарын саралады. Соның бірі қазақстандық бітімгерлерді даярлау саласында тәжірибе алмасу, олардың Біріккен ұлттар ұйымы аясында бітімгершілік операцияларына қатысу мәселелері. Тараптар бір-бірін қару-жарақ пен әскери техника көрмелері IDEP 2021 және Кадекс 2021-ге қатысуға шақырды. Олар Братислава мен Нұрсұлтан қаласында өтеді. Осы орайда Словакия кәсіпкерлері Қазақстанның инвестициялық мүмкіндіктерімен танысты. Бүгінгі таңда қазақстандық нарықта словак капиталының қатысуымен 40-тан астам кәсіпорын жұмыс істейді. Сапар барысында ынтымақтастық туралы бірқатар меморандумдарға қол қойылды. Оның ішінде су және орман шаруашылығы мен туризм саласына қатысты уағдаластық бар.
Ел тұрғындары коронавирус жұқтырған қандай да бір науқаспен байланыста болғанын ұялы телефон арқылы біле алады. Ол үшін сақ бол мобилді қосымшасы әзірленді. Қосымша жасырын түрде ескертеді. Сақ болды біріншіден смартфонға жүктеп, одан кейін шифрланған деректер берілетін Bluetooth функциясын қосу керек. Қосымша iOS және Android-та қол жетімді. Там будет написано, что там уважаемый в ваших контактах. Қосымшаға сіз араласқан адамдардың арасында бір азамат коронавирус жұқтырды. Тест оң нәтиже берді деген хабарлама келеді. Сөйтіп тексеруден өтуіңізді сұрайдым. Осылайша дер кезінде қимылдап, қауіптің алдын алуға болады. Әлемді коронавирус жайпап келеді, ал зиянсыз санитайзер ойлап тапқан қазақстандық ғалым қолдауға зәру. Маржан Досмағанбетова ауаны залалсыздандырудың оңтайлы жолын біледі. Тағамдық қышқыл негізінде жасалған спрей адам ағзасына зиян тигізбейді. Ауадағы вирустарды өлтіреді. Дегенмен 15 түрлі құралды патенттеп өндіріске шығарған ғалым қиындыққа тап болды. Қаржының жетіспеушілігіне зертханалық сынақ жүргізетін цехын жауып тастаған. Толығырақ әріптесім Бақ Топтаева тарқатсын. Бір қарағанда бұл қолға себетін қарапайым антисептикалық құрал болып көрінуі мүмкін, бірақ бұл құралдың ерекшелігі мұның құрамында спирт жоқ, алма қышқылының негізінде жасалған. Және бұны қолға сеппейді, үстіңізден былай үйге кірерде себу алсаңыз, үсті басыңызды толық залалсыздандырып шығасыз. Бұл ғалым әрі технолог Маржан Досмағанбетованың ойлап шығарған құралы. Вирустың ауамен таралатын ескерген ол, ауаны тазалаудың жолын ойластыра бастайды. 70% спирті бар санитайзердің тиімділігі көпке аян, бірақ онымен жабық кеңістікті тазарту мүмкін емес. Адам ағзасына зиян, дейді ғалым. Себебі тыныс алуымызды қиындатады және аллергия береді. Ал енді қышқылдық орта біз пайдаланатын табиғи қышқылдар, сүт қышқылы, алма қышқылы, шарап қышқылы, қышқылдардың түрі көп қо, онда pH 1 мен 2-нің ортасында болады. Бұл тамаққа пайдалы, тамақ пищевой қышқылдар деп айтады ғой. Сондықтан pH 1-2 тамаққа пайдаланатын қышқылдарда бұл өте зиянды емес. Ауаны залалсыздандыратын спрей тақауда өндіріске шығады. Ғалымның технологиясын қолдаған ресейлік инвестор Алматыда арнайы цех ашқалы жатыр. 100 мл спрейдің өзіндік құны шамамен 10 теңге. Пластик құтыны қоса есептегенде 100 теңгеден асады. Айта кетерлігі, бұл Маржан Досмағанбетованың шығарған жалғыз өнімі емес. Тақауда медициналық университеттің студентімен бірге балалар мекемесіне арналған дезинфекциялық құралды патенттеді. Жалғыз өзім емес, енді туған-туыстар, таныстарға да сынаққа бердік. Бәрі өте позитивный отзыв айтып, положительный отзывтар айтып жатыр. Енді ары қарай, если инвестор табыл жатса, қолда табыл жатса, ары қарай шығаруға болады. Бұған дейін ғалым бірнеше рет қаржылық грант алуға тырысқан, бірақ мұнысынан еш нәрсе шықпады. Ақыры тау шағылған ол, қажыр қайратымен қаржысын бұл іске ендігәрі жұмсамаймын деп шешті. Өндірісті қолға алу үшін біріншіден химикаттар керек. Химикаттар олар арзан тұрмайды. Мысалы, мына химик, мына препараттың құрамында бар болғаны 10% химикат. Бірақ 10% болғанмен 8-9 түрлі әр түрлі препаратта қосылады. Сондықтан 8-9 түрлі препаратты әр қайсысын 200 литрден сатып алу керек. Кем дегенде. Сондықтан ол көп ақшаны ұстап тұрады. Пандемия кезінде дезинфекциялық құралдарға сұраныстың артқаны рас. Бұл тұста ғалымның зерттеу жүргізетін цехті жауып, қондырғыларды сатқаны қынжылтады. Өйткені дәл осы зертханада 15 түрлі құралды ойлап тауып патенттеген еді. Енді зертханасы жоқ ғалым шәкірт тәрбиелесем дейді. Алайда бірлесіп тәжірибе жүргізетін орын болмаса, мұның қалай іске асары белгісіз. Бақыт Топтаева, Асланбек Шығыр, Наурыз Базаров, Амантай Мәтенов, Хабар 24. Атырау қаласында аспалы көпірден ақау шықты. Осыдан 12 жыл бұрын пайдалануға берілген бұл өткел әуежай мен темір жол вокзалына қатынайтын негізгі жолдың кептелісін реттеп келген болатын. Енді осы аспалы көпір жөндеуге қойылғалы қалаға кіріп шығу мұңға айналды. Көлік қозғалысына да кедергісі көп. Осыған орай биыл шаһарда ішкі жолдар мен көпірлер қайта жаңартылмақ.
Бұл аспалы көпір Атыраудан Махамбет Индер аудандарына шығатын жолды жеңілдетіп келді. Аспалы көпір астынан қаладағы негізгі күре жол саналатын әуежай мен темір жол вокзал бағытындағы Бейбарыс даңғылы өтеді. Сондай-ақ жанама жолдар арқылы көлік кептелісі оң шешіліп келген. Енді 10 жыл қолданыста болған аспалы көпірдің арасы ашылып, асфальт төсемдері жарамсыз болып қалып отыр. Бұның көлік жүретін асфальт бетонның жабысы бірталай тозды. Біз оның тексергенде 2-3 сантиметр тозып кеткен колейнес болды. Ең үлкені деформационный шов дейтін бар екеуі. Бұлар әбден бұзылып кеткен, оны ешкім қарамаған түгел жаңарту, сондай жұмыс салып атырмыз. Биыл Атырау қаласындағы көлік қозғалысын 51%-ке дейін жеңілдету мақсатында кешенді бағдарлама қабылданған болатын. Жаңа жоба бойынша 8 көшені кеңейту және көпірлерді күрделі жөндеу жұмыстары қолға алынып отыр. Бейбарыс даңғылы қаламыздағы ең үлкен даңғыл болып саналады. Оның ұзындығы 10 километр құрайды. Жолдың көлемі біздерде 33 метр. Оның ішінде атап өтетін болсақ, велосипед жүру жолы 2 метр, ұзындығы 15 километрдей. Жолдың енді толщинасы біздерде барлығы 80 сантиметрді құрайды. Өткен жылдың аяғында орталық көпірде апатты жағдайда деп табылған еді. Алайда қаладағы көлік кептелісіне байланысты ол уақытша пайдалануға беріліп қайта ашылды. Келесі жылға көпірдің жобалық сметалық құжат жасақталса, толықтай жарақтандырылатын болады. Биыл қала бойынша 27 шақырым жол мен 4 жол айырығы салынып жатыр. Сондай-ақ қала бойынша жаңадан бой көтерген Береке, Атырау 1, Ақсай 1 және Жаңаталап пен Тасқала елді мекендеріне асфальт төсеу жұмыстары 90 айында аяқталуы тиіс. Асланбек Шығыр, Темірлан Сұлтанғазиев, Хабар 24, Атырау. Түркістанда халықаралық жаңа әуежай ашылды. Осы ақпарат бір апта бұрын еліміздегі барлық бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланған еді. Алайда ол кезде әуе айлағының техникалық ашылуы болған екен. Жауапты сала мамандарының айтуынша әуежайдың құрылысы тек келер жылдың басында аяқталып пайдалануға беріледі. Тілшіміз Жандос Жұмабек облыс орталығынан алғашқы рейстің қашан ұшатынын білді. Мына әсем ғимарат Түркістан халықаралық әуежайының бас кеңсесі. Оның құрылысы біткен, ал ішкі жұмыстары қаншалықты аяқталған біз әзірге білмейміз. Өйткені ішінде тазалау жұмыстары жүріп жатқандықтан бізді ішіне кіргізбеді. Ал сыртта құрылыстың қаншалықты қайнап жатқанын мына көріністерден ақ аңғаруға болады. Алдын ала ескертілгенмен құрылыс алаңында көріністі түсіруге әуежай қызметкерлері келісім бермеді. Дәл бүгін көрсетуге дайын еместіктерін айтты. Алайда облыстық әкімдіктегілер мәнжайдың тігісін жатқызып түсіндіруге тырысты. Мамандардың айтуынша әуежай құрылысының жартысынан көбі аяқталған. Мысалы, өткізу терминалы, ұшып-қону жолағы және ұшақтардың тұрағы салынған. Тағы қосымша 22 нысанның құрылысы жүріп жатқанын жеткізді. Сонымен қатар әлі әуежайды пайдалану үшін арнайы сертификат алу қажет екен. Жұмыстардың барлығы кестеге сай жүріп жатыр. Бүгінгі таңда жылдың соңына дейін толығымен аэропорттың жұмысын бітіреміз деп отырмыз. Бірақтан өздеріңіз білесіздер, аэропорт ұшу үшін қауіпсіздік мәселесі. Бірінші кезекте самолеттер ұшу үшін, қону үшін өзінің сондай сертификаттар, жолдары бар. Соны толығымен әзірлемегенше самолеттер ұшақтар ұшпайды. Облыстық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының хабарлауынша құрылыс жұмыстары өз уақытында аяқталса, алғашқы ұшақтар облыс орталығынан келер жылдың басында шығуы мүмкін. Бірінші кезеңде қазақстандық компаниялар Алматы мен Астана және Стамбул қалаларына әуе рейстерін ашады деп жоспарланып отыр. Айта кетейік, бұған дейін Түркістан облысы әкімінің орынбасары Сәкен Қалқаманов әлеуметтік желіде Түркістан халықаралық әуежайы әлемдегі ең тез салынған әуе айлағы ретінде Гиннестің рекордтар кітабына енуі мүмкін екенін жазған болатын. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістаннан. Негізгі мақсат қазақы тазы мен төбетті халықаралық деңгейде мойындату. Елімізде алдағы жылдары осы тұқымдас иттерге генетикалық талдау жүргізіледі. Нәтижесінде ЮНЕСКО деңгейінде ұлттық мұра ретінде ұсынылады. Дәл осы тазыдан ат бәйгесі секілді аламандар ұйымдастыруда жоспарда бар. Тақырыпты Рауан Мыңбаев тарқатады. Қазаққа бағзыдан серік болған иттің түрі тазы мен төбет. Әуелі тазы жайында айтайық. Алдына түскені аңын алмай қоймайтын ол Қазақ даласында 3000 жыл бұрын пайда болған. Талай замандар өтіп, тазы да түрленді. Бүгін Орталық Азияда оның 3 түрі бар. Тік құлақ, жарғақ құлақ, шашақ құлақ. Екінші және үшінші түрі Қазақ жерінде көп кездеседі. Бірақ жалпы саны кеміп барады. Ресми дерек бойынша елімізде 1500-дей ғана тазы бар. Қазақы төбеттің де төбесі көрінбей барады. Бар жоғы 170 қана. Қазіргі уақытта
ат беги деген бар, құс беги деген бар, бірақ ит беги деген тек қана мына өз қоғамдық ұйымдарда ғана бар. Біз оны мына республикалық деңгейде және аймақтарда ресми мына мемлекеттік тарапынан болу керек деп жұмысты жасау керекпіз. Енді тарихқа тоқталсақ, мына Ботай деген археологық аймақта өзіңізге белгілі бірнеше жыл бұрын профессор Виктор Зайберт мына біздің сол көнеде жылқының қалдықтарын тапқан болатын. Сонымен бірге ол сол Ботайда жылқының қасында да иттің қалдықтарын тапқан болатын. Ол енді әрине ол фактор мына біздің ата-бабаларымыз тек қана мал баққанда тек қана жылқымен емес, сол қасында көмекші болып сол тазы төбетпен болған деп дәлелдейді. Спорт және дене шынықтыру істері комитеті тарихи құндылығымызды қайта жаңғыртпақ. Ол үшін министрлік тарапынан лицензияланған ұйым керек. Көп жылдан бері қазақы итті түгендеумен айналысып келе жатқан қансонар бірлестігі осы іске демеу. Федерация құрып ресми жарыстар өткізуге мүмкіндік алмақ. Жарыс болғанда кәдімгі ат бәйгесі секілді тазылардың жарысына да куә болуымыз мүмкін. Содан кейінгі кезең ЮНЕСКО деңгейінде қазақтың тарихи мұрасы ретінде таныстыру. Сонда ғана ұлтқа тиесілі дүниені ешкімнің меншіктеп алуға құқы болмайды. Екінші кезеңді алсақ, бізде әрине ресми түрде жарыстарды өткізуге тырысамыз келесі жылдан бастап. Сонымен бірге мына қазіргі уақытта мәдени және спорт тарапынан біз үлкен жұмыс тобын құрып жатырмыз. Жұмыс тобының қасында біз осы қалай дамытамыз, сол жоспарды бекітейін деп жатырмыз. Бірақ қазіргі уақытта бізде не төбет, не тазы тіркелмеген. Кезінде тарихта 1936 жылы бірінші рет осы екі порода бойынша үлкен мақалалар шыққан болатын, олар ресми ЧСР-дің ішінде тіркелген, бірақ халықаралық деңгейге шықпаған. Ал мысалы қазір қарасақ, мына шекарасы еліміз Түркмения өз алабайларын осылай тіркеліп, ары қарай дамып жатыр. Біз де сондай жұмыстарымызды жасау керекпіз. Елордалық Алмас Оралбек бала кезінен таза сұрауға ерекше құмар. Кейін сол әуестігі ұлттық спортқа келді. Қазір ол жеті қазынаның бірін халықаралық жарыстарға апарып жүр. Ауылда жүрген кезде көрдік, сонымен қызықтық, аңға шықтық. Енді ана қазақ айтады ғой, сен жасамасаң, мен жасамасам, жұмыс істемесем бұлардың жаңағы күйі осылай қалып қалады. Сол үшін соны жолында еңбек еткіміз келеді, соны жасап жатырмыз. Енді бір шамасы 20 жылдай. Ал бұл Алмастың баптап өсірген тазылары, есімдері Тұйғын және Сұңғар. Қатысқан халықаралық жарыстарында олжа салмай қайтпайды. Жалпы осы қазақы тазыларға қатысты тағы бір түйткілі, генетикалық тұрғыда толық зерттелмегені. Көршілес елдерде ұқсас тұқымдастары кездеседі. Бізге тиесілісі әлдеқайда жылдам келеді. Сондықтан осы ерекшелікті құжат жүзінде бекітіп алмақ керек. Әрдайым бұларға енді еттен басқа бір дәрумендер, кальций сияқты жаңағы басқа да бір адам баласын қалай өсіреді, организмде сондай витаминдер болу керек. Бұлардың бір несінде мысалы дәрумендер жетпесе, ол мысалы жүгіруіне, мынау аяқтарының қатты мынау сіңірлерін қаттауына, соның бәріне бөгет жасайды. Сол үшін бұлардың тамағы жақсы болу керек. Мемлекет тарапынан көбірек көңіл бөлсе деп ойлаймын. Мына тазыны бәрі жақсы көреміз дейді, бірақ толыққанды жаңағы көңіл бөлмейді. Бұл біздің енді ұлттық құндылығымыз ғой. Қазақы тазы мен төбеттің генетикалық ерекшелігін қазақстандық кинологтар да айтады. Сондықтан өзгелерінен оқшау ұстап, тұқымын сақтау қажет дейді мамандары. У нас должно, видите, генетически чистое поголовье быть. Біздегі тазылар генетикалық таза болуы керек. Оны иттердің басқа тұқымымен араластыруға болмайды. Өз тәжірибемде осындай жағдайлар көп кездесті. Кейбіреулер хабарласып, қазақы тазы мен ауған тұқымын қосқандарын айтты. Бұл дұрыс емес. Негізі қазақы тазыны емденгісі келетіндер көп. Сондықтан біз оның онға тарта генетикалық ерекшелігін дәлелдеп шығуымыз керек. Сонымен қасқыралып, мал қорайтын қазақы тұқымдас иттерге қатысты жағдай осылай түйінді түйткілге мемлекетте араласа бастады. Мамандардың айтуынша, жеті қазынаның бірінде баланған тазы мен төбеттің әлемдік деңгейде мойындалар кезі жақын. Рауан Мыңбаев, Жандос Сұлтанғазы, хабар 24. Айтар ақпарымыз осымен тәмәм, мамандықта қайта жүздескенше.